дұға етін, дұға еткенгізді, мысалға, арабша дұға етін мен қазақша өзіміздің білгенімші дұғаның айырмашылығы болады, ол жүрі, жасыз түскен кезде деп отыз қой. Е, оны Құранда Алла Тағала айтады. Ля юкалифуллаху нафсан илля вусаха дейді. Алла Тағала ешбір жанға жүктемейді, тек өзі көтере алатын амалын жүктейді дейді. Оған дұғаның мәселесін айтылған кезінде, әлбетте мәсүр дұғалар абзал. Мәсүр дұғалар дегені ол Құранда келген, пайғамбарымыз хадисінде келген дұғалар абзал. Ең кемі дұғаның ең зоры Аллаху акбар деген дұға. Аллаху акбарды айта аламыз ба? Ең дұғаның зоры Алланы ұлықтаудан үлкен дұға жоқ. الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الله لفظ جلالة دي لفظ جلالة دي الله نسنين سوزنين قرى ولو يشكن دي سوزجوك البت ما سر دوالار قرآن الله تعالى يرد بويد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب بزغي وسو دين جاسلن بير آخرتن جاسلن بير بزغي دوزن دوزاقنا عذابن سختا Осы неге арабша көп адам жаттаған бұны, а? Роббана атина фид дуня хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабанар. Мынаның ішінде ол жазылған. Ілажы барынша осының ішіндегі дұғаларды жаттауға әрекет қылыңыздар, жаттай алатындарыңыз. Болмаса, осыны ашып оқисыз сол жерге келген кезде. А, мына жерге кептік қой, мына дұғаны оқимын деп, мына жерге арабшасы да жазылған, мына қазақшасы да жазылған. Мағынасы да бар. Мағынасы да бар. Соның үшін Осымен дайындалыңыздар деп атқанымыз сол. Енді бұның өзі жетерлі емес. Түнімен боссыз, күнімен боссыз, қанша дұға қайсы тілде айтсаңыз Алла Тағала қабыл етеді. Құранда Алла Субхана ва Тағала: "Фа иза салака ибади анни фа инни қариб, уджибу даъвати дайда даан фа листаджибу ли ва лиман би ляллахум яршудун". Егер бендерлерім сенен мен жайлы сұрасайды Алла Тағала, "Фа инни қариб" деді, мен оларға жақынмын деді Алла Тағала. "Уджибу даъвати дайда даан". Қашан қайсы адам дұға алса мен оның дұғасын қабыл етемін дейді. Фалиеста джибули. Олар да менің бұйрықтарым орындасын дейді. Намазын оқсын, оразасын ұстасын, зекетін берсін, қажылыққа барсын. Уәли мен бе маған иман келтірсін дейді, Алла Тағала айтады. Иман болу керек ол. Амалдың өзі ғана жетпейді, иман болу керек, соған сенім болу керек, нық сенім болу керек. Ләәлләхум яршудун, онда әрине сонда олар тура жол табады дейді. Бір күні Дауд әлейхиссалам білесіздер. Ол кісі Забырды оқыған кезде Аспанда құстар тоқтап қалатын болған. Ол кісі Забырды оқыған кезде енді темірлер балқып кететін болған. Міне, сол адам бір күні таудың төбесінде отырса, Забырды оқып. Тау ананы есіткен кезде бір-бірімен бітіп соқтығысып кетеді. Сондай шум болып кетеді. Енді тастың бір-бірімен соғысқанда қандай болады? Сондай шум болып кетеді. Сонда осы менің дұғамды Алла Тағала естімеген деген нәрсе кеп қалады жүрегіне. Жүрегіне осындай шумда Алла Тағала менің дұғамды естімеген деген нәрсе кеп қалады. Сонда Жибрил алейхиссалам келеді де, жүр дейді, ана қолына жетектеп алады. Сөйтеді, бір тебеді жерді. Жерді бір тепсе, жердің астынан теңіз шығады. Теңізді бір тебеді. Теңіздің ішінен дәу тас шығады. Тасты бір тепсе, тастың ішінде бір құрт кетіп жатыр екен. Ана құрт сондай кетіп жатыр. Ана құрттың қимылын мынандай микрофонмен естімейсіз. Микрофонды қойып қойсаңыз, микрофон оның дыбысын шығара алмайды. Ала алмайды. Алла Тағала дейді, осының дейді дыбысын естеді дейді. Сол жердің астындағы, ана теңіздің ішіндегі, ол теңіздің ішіндегі тастың ішіндегі анау микрофон, ең сезгір микрофондар оның дауысын ала алмайтын құрттың қимылының дауысын естеді дейді. Одан да бар нәрсені естеді Алла Тағала. Ол біз сияқты емес қой, Алла Субханалла. Алла Субханалла бар нәрсені көрді. Біздің ойымызға келген нәрсені, біздің тілімізге келген нәрсені, біздің амалымызды бәрін Алла Тағала көріп тұр. Бәрін Алла Тағала естіп тұр, бәрін Алла Тағала қабыл етіп тұр. Сол үшін әлбетте қайсы тілде болсын ол қабыл, бірақ мәсүр дұғалар әрине ол абзал. Сол араб тілінде әсіресе Құранда хадисте келгендер өте абзал. Алла Тағаланың ұлы есімдерімен болған нәрселер. Сол үшін әлбетте дұғаларды сол жасау керек.